сәлеметсіздер ме құрметті оқушылар бүгін біз бесінші сынып математикасының ондық бөлшектер ондық бөлшектердің оқылуы және жазылуы тақырыбын өтетін боламыз ондық бөлшектер ондық бөлшектерде үтірдің алдындағы сандарда бүтін бөлігінің үлестері бар екенін білеміз мысалы бес саны бұл жерде ондық үлес ал бір саны ол жүздік үлес немесе үш саны ол мыңдық үлес және тағы сияқты аталып кете беретінін білеміз және де ондық бөлшектерде дәл сол сияқты үтірден кейінгі де сандарда үлестер болады сонымен мұндағы орналасқан екі саны ол бірінші разряд ол ондық үлестер разряды одан кейінгі екінші разряд ол жүздік үлестер разряды одан кейінгі бес саны ол мыңдық үлестер разряды және тағы сол сияқты болып аталып кетеді енді ондық үлестер разрядтарының бірліктері ол оннан бір болады ол тең болады нөль бүтін оннан бірге ал жүздік разрядның бірліктері жүзден бір ол тең болады нөл бүтін жүзден бірге дәл сол сияқты мыңдық разряд бірліктері мыңнан бір болады және ол нөл бүтін мыңнан бірге тең және тағы сол сияқты кете береді ондық бөлшектерде де натурал сандар сияқты ондық жүйеде жазылады мұнда солдан оңға қарай әрбір келесі бірлік алдыңғысынан он есе кіші мінекей онда байқағанымыздай ондық үлестір разрядның бірліктері оннан бір болса жүздік үлестікі жүзден бір ал мыңдық үлестікі мыңнан бір дәл сол сияқты он он онға он есе кішірейіп кете берген ондық бөлшектердің оқылуы ондық бөлшектер бүтін және бөлшек бөліктен тұрады ондық бөлшектің бөлшек бөлігінің цифрлары ондық таңбалар деп аталады сонымен қырық үш бүтін мыңнан жүз елу екі санында біз үтірден кейінгі 152 санын дәл осылай ажыратып жаза аламыз. Себе бұл жерде 1 саны ол 10 дүгілес. Сондықтан 10-нан 1 дей аламыз. Ал 5 саны 100 дүгілес болғандықтан 100-ден 5. 2 саны 1000 дүгілес болғандықтан 1000-нан 2 деп дәл осылай жазып ажыратып жаза аламыз. Осылайша ажыратқаннан кейін біз олардың бөлшек бөліктерін қосайық. Сонымен 1000-нан 152 деген сан бөлек жазып ала аламыз ондық бөлшекті оқығанда алдымен бүтін бөлігі оқылып оған бүтін сөзі қоса айтылады сонан соң ең соңғы разряд аты аталып одан кейін бөлшек бөлігі оқылады яғни оқылуы қырық бүтін мыңнан екі сонымен алдымен бүтін бөлігін оқимыз яғни 43 бүтін содан кейін бөлшектің бөлімі мың болғандықтан 1000-нан 152 деп біз мынау ондық бөлшекті оқи аламыз ондық бөлшектің жазылуы жай бөлшектің бүтін бөлігін ол нөлге де тең болуы мүмкін жазып үтір қоямыз Сонан кейін үтірдің оң жағына берілген бөлшектің алымын жазамыз мысалы 43 бүтін мыңнан санын жазған кезде алдымен 43 деген санды жазамыз да содан кейін үтір қойып бөлшектің алымы яғни жүз тоқсан екіні қасына қосып жаза саламыз жай бөлшектің бөлімінде неше нөл болса оның ондық бөлшек түрінде жазылуында үтірден кейін сонша цифр болуы керек яғни мынау көріп отырған қырық үш бүтін мыңнан жүз тоқсан екі санында бөлшектің бөлімінде мың санда үш цифр бар яғни үш нөл бар дегеніміз сондықтан қырық үш бүтін мыңнан жүз тоқсан екі санын ондық бөлшек түрінде жазғанда да үтірден кейін үш цифр болады Егер жай бөлшектің алымында цифрлар саны оның бөліміндегі нөлдер санынан кем болса, онда алымындағы цифрлардың сол жағына қажетінше нөлдер тіркейміз. Мысалы нөл бүтін 100-ден 3 санында. 3 саны бізде біреу ақ. Ал бөлшектің бөліміндегі 100 санында 2 нөл орналасқан. Сондықтан біз 3 санын жазамызда. Ал 3-тің алыны 4 0-де тіркеп жазамыз. Себебі бізде бөлшектің бөлімінде 2 0 орналасқан. Мұнда айтқанымыздай, біздің бөлшектің бөлімінде неше 0 болса, сонша 0 болуы керек. Мінегі, соңықтан 3 санын жазамыз. Ал 3-тің алыны сол 4 0-дерді тіркеп жазып қоямыз. Яғни бөлшектің бөлімінде 2 0 болса, өтिरден кейінде біздің 2 цифр болуы керек. Менеге, егер берілген ондық бөлшектің оң жағына нольдерді тіркеп жазсақ онда оған тең бөлшек шығады мысалы ноль бүтін оннан жеті санына соңына тағы нольді тіркесек оған тең бөлшек шығады және одан еш сан өзгермейді оған қанша нольді тіркесек те дәл сол күйі қалпы қалады егер берілген ондық бөлшектің соңғы цифрлары ноль болса онда оларды алып тастағаннан да ондық бөлшек өзгермейді мысалы нөл бүтін он мыңнан төрт саны болатын болса бұл жердегі үтірлерді алып тастасақ дәл сол барлығы 04 бүтін оннан төртке тең болады